Жаңа әкім неліктен таксиге мінбей жаяу жүр? Әкімдікті көріп қалдық, жаяу келе жатқан секілді. Батырдан қалма. Ассалаумалейкум. Жаяу келе жатсыз ба? Жаяу. Министрлер Исекешевтің бастамасын қолдауға дайын ба? О, гаражға бағынатын да не ғой бізде. Такси берсе, таксимен жүреміз. Тымбат көлік сатып алуға құмар атқарушы билік қызметтік темір тұлпарларды қайда жіберді? Қайда? Қайда жанға жайлы, жылы, жұмсақ Мерседестеріңіз бен джиптеріңіз қайда? Экс-әкім Әсет Исекешев қарамағындағыларын қызметтік көліктен түсірді. Түгелдей таксиге отырғызды. Сөйтіп, бюджеттік қаржы үнемделеді. Қаншаға және қымбат көліктер қайда кетті? Тексерейік. Мен Жасын Біркенов және бұл тексердік. Кеттік. Қайда? Қайда кетті? Шенеуніктердің қызметтік көліктері тұрған жер бүгінде таксиге арналған тұраққа айналды. Бұрын қымбат машина мінген әкім қаралар енді бұйырған таксимен жұмысқа қатынайтын болады. Астана қаласының әкімдігі Астана қаласы көлік қауымдастығымен 5 жылға келісім шарт жасасып, бірнеше таксопарктың басын біріктірген консорциум атқамінерлерге такси қызметін ұсынады. Ақиқатын айты көрек, шенеуніктердің бұрынғы қызметтік көліктеріне қарағанда мынау таксилер жайлылығы жағынан еш кем емес. Сұрап білейік қазір бұл кісінігін. Қайырлы таң, қалдарыңыз қалай? Жақсы. Тапсырыс келді ме? Иә. Кімді күтіп тұрсыз? Мен клиент алып келдім осы жерге, қазір заказ түсе, заказбен кетемін дальше. Заказ түсіп кетіп қаласыз, иә? Иә. Клиентіңіз кім, әкім емес па? Жоқ. Әкім түскен жоқ па? Жоқ, түскен жоқ маған. Руководитель аппарата, замакиндер түседі. Когда келген, кім қалай түсетін? Әкімнің орынбасарын тасадыңыз ба? Иә. Кімдерді тасамасыз? Хорошо. Мен білмейміз, аттарын оның. Аттары кім екен? Келеді замакиндер түрді. Әкімді танысам болды ғой дейсіз ғой. Иә. Алайда әкімнің кейбір орынбасарларына такси әлі бұйырмаған секілді. Ассалаумалейкум. Қалдарыңыз қалай? Жоқ. Сіз таксимен келмедіңіз ғой? Такси әлі берген жоқ. Такси. Бүкіл жер ғой таксимен. Бізге Әсет Орынтайшы айтты ғой кезінде. Арнап 4 такси замдарға 4 такси алады деп. Соған дейін келгенше 2 машина келді. Оған Қарашқын мен Амрин отырды. Қазір 2 машина тағы да келеді. Ол біреуі Амашақы, біреуі маған. Арада қанша, бір 2 апта өтті ма? Барлық қызметкерлер мынадай таксимен келіп жүр. Ал бұл кісілер қызметтік көліктермен. Әлі де бір қимастық бар секілді бар ғой бір. Ой, Ерлан Ермекұлы. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, аман болыңыз. Заңда жүрмін сіздерді. Қалай екен таксиге отыр? Жақсы, ана жыл қабыл бердім ғой интервью сіздерге. Жалпы такси жақсы, өте ыңғайлы екен. Мынау жеке анау қоғамдық көліктің жеке бөлінген жолымен жүреміз. Тез жетеміз. Тұрмаймыз, ыңғайлы өте, керемет. Міне, аудан әкімдері болса, кәдімгідей таксиге отырған ешқандай реніштері жоқ, жақсы деп жатыр. Ал орынбасарлары ше? Әкімнің. Ал жаңа әкім болса, таксиді былай қойшы. Жанға жайлы қызметтік көлігіне де мінбей. Бақыт Сұлтанов жаяу жүргенді ұнататын көрінеді. Міне, әкімдікті көріп қалдық, жаяу келе жатқан секілді. Батырдан қалма. Ассалаумалейкум. Жаяу келе жатсыз ғой? Жаяу. Иә? Таксимен қатынамайса? Таксимен күнде жүреміз, таңертең жұмысқа жаяу келеміз. Жаяу келесіз ба? Осы жерде маңда тұрасыз ба? Осы жерде жақын. Жақсы, сәтті болсын күніңіз. Міне, жаңа әкім, жаңа бастама. Осы маңда тұрамын дейді, жаяу қатынайды, бірақ жұмыстар болып қалса қаланың ішінде, шаһардың ішінде таксимен қатынауға дайын. Ал министрлер ше, күні кешеге дейін қаржы министрі болған Бақыт Сұлтанов экс-әкім Исекешевтің бастамасын құп көрді. Ал үкіметтің басқа да мүшелері жанда жайлы сүлікті сылаңдаған мынадай көліктерін таксиге ауыстыруға дайын ба? Тексерейік.
Исекеш пен Султановтың бастамасы құп көріп такси отырмайсы ба? О, гаражға бағынатынында не ғой бізде? Такси берсе, таксимен жүрім. Қазір әр министр таксиге отырсын, біз жұмыс қалай болады. Сонда кен қазір осы үкіметке бара жатып такси істейін бе? Біле жағаны арнай астырын такси деген бар өзінің жолақтарымен. Қалалық әкімдік соған көшті ғой. Кептелісті тұрмайды. Сонда әкімде көшті ме? Әкімде көшті. Оны естіген жоқ. Министр мырза, Исекеш пен Султановтың бастамалары құптайсыз таксиге отыру? Таксиге отырып? Иә, өзіңіз таксиге отырмайсыз ба? Ойланайық. Ойланады министрлер, ойлансын. Бүгін тәртіп назанда бардық, әкім жаяу келе жатыр. Одан сұрадық, ой жаяу жүрген ұнатамын дейді. Орынбасарлы бұрысы екі орынбасары қызметтік көлікпен жүр. Қандай қызметтік көлік? Land Cruiser жүріп, сосын тағы бұл. Ол олардан сұраңыз, бізде уже бекітілген тәртіп бойынша барлығы таксимен жүру керек, немесе жеке машиналармен жүреді, егер такси мінгісі келмесе. Әзірге мынандай жай таксимен келуге болмай ма? Жай таксимен неткенде олар өздері сондай машина беріп, компания. Қашан береміз дейді олар? Осы бір-екі жұманың ішіне келеді деді ғой, осы айдың аяғында деді. Для акима города Астана қаласының әкімі оның орынбасарлары мен аудан әкімдері үшін VIP санатындағы көліктер қарастырылған. Мәселен, қала басшысын Шкода Суперба, ал қалғандарын Toyota Camry 25 маркалы көліктер тасиды. Бұл атқамінерлер телефонмен хабарласып, я болмаса мобильді қосымшамен такси шақырып әуре болмайды. Әрбіреуінің басына белгілі бір VIP көліктер бекітілген. Шенеуніктерді таксиге отырғызу бюджеттің ақшасын оңды солды шашпаудың бір амалы. Әкімдіктегілер алдағы 5 жылда таксимен жүретін болса, 1 миллиард 250 миллион теңге үнемделеді екен. Жылына 150 миллион теңге қателеспесем бюджетті қаржыны үнемдейді, солай ма? Кем дегенде. Кем? Үнемдерін қаржыға да кетеді? Бізде әлеуметтік салалар көп, қаржы әрқашан жетпейді, сондықтан басқа әлеуметтік салалар кетеді. Ал әкім қараларда тасыған жүргізушілер қайда кетті? Мұны да тексердік. Бұрынғы көлік жүргізушілері сіздерді таксида жұмыс істей ме дейін? Жоқ. Мы жерден тұрып жатқандар бар шығар, басқа таксилер. Бізде машина көп қой, 7-8. Бұл не бір кен ғой, таксопарк. Қайсысында кіріп жатқандарын білмейміз ғой. Кір жерден де біз сияқты водительдер кіріп жатыр басқанда. Сіз өзіңіз біреудің жүргізушісі емессіз ба? А, жоқ, оны Құдай сақтасын. Я слышал, что вот водители, которые возят самих акимов и заместителей его, те же водители, которые там работали. Нет. Естуімше, мынау әкімнің, әкімнің орынбасарының бұрынғы қызметтік көліктерінің жүргізушілері қазір сол таксопаркқа орналасып, әлі күнге дейін сол бірақ таксимен, бірақ солар тасиды дейді, солай ма? Ол әр басшының өз шешімі, егер ол сондай шешім шығарса, онда иә, таксопарк өз штатын алады. Шенеуніктерді қайдам жаңа бастамадан ел қазынасы ұтты, таксопарк ұтты. Қалай әкіматтың көп заказ келе ме? Иә, түсіп жатыр заказдар. Қай жаққа барады олар? Үйден жұмысқа, жұмыстан үйлеріне. Енді заказ көбейіп қалып, сіздерге жақсы болып қалды ма? Әрине, жақсы, қазір заказ көп. И даже демалатын уақыт болмай жүр. Шығып темекі шегуге де уақыт жоқ. Постоянно таңертең шығамыз, таңғы 7-ден кешкі 8-ге дейін. Көлігіңізді қайда жібересіз? Көлігіңізді қайда жібересіз? Қайда? Қызметтік көлігіңізді қайда жібересіз? Ол өзі әкімнің тізімімен қай жерге оны бағыттайды, сол жерге барады. Ал мынау Мерседес, қымбат Land Cruiser-ларыңыз қайда кетті? Олар кейбірлері қалды, егер қызмет бабымен пайдаланады. Көбісі бәрі басқа біздің акиматқа бағынышты мекемелерге таратылды. Полиция секілді, балалар үйлері секілді, бала бақшалар, мектептерге, больницаларға. Бұл мекемелерге әкімдіктің гаражда тұрған басаяғы 50-ге жуық көлік таратылады екен. Сонда сананы мынадай сауал сандалды. Әкімнің қымбат көлігі
қай мектеп директорына не болмаса, қай бас дәрігерге береді екен? Және онымен оқушыларды тасимыз ба? Жоқ әлде оған науқастарды мінгіземіз бе? Тексереміз. Келесі жолы. Мен Жасын Біркенов, және бүгін біз атқамінерлердің жайлы көліктерін тастап, таксиге отыруға қаншалықты дайын болғанын тексердік.